Қазақылығы берік қазыналы өңір оңтүстік өлкесінде имандылық жолындағы ізгілікті істер бір сәтке де толастаған емес. Міне соның тағы бір айғағы Ордабасы ауданы Ынталы ауылында сәулеті мен салтанаты жарасқан жаңа мешіттің бой түзеуі. Біздің ауданда 39 мешіт болатын болған болса, жалпы осы мешіттің санының көбеюінің барлығы, осы мешіттің халыққа қызмет атқаруының барлығы ең алдымен Алланың қалауымен, екіншіден осына тәуелсіздіктің арқасында жеткізіп атқан осы жетістіктер деп есептеймін. Мешітті жаңартып, мынау бүгінгі заманға сәйкес қылып, бүткіл жағдайын бар жасап ұйымдастырып отқан осы демеуші ағаларға мың алғысымды білдіре отырып, барлықтарыңызды осы қуанышпен құттықтап, қызмет жасай беруіне, осы мешіттің келешек ұрпақты тәрбиелей беруіне септігін тигізе береді деген сенімім мол. Қуаныштарыңыз құтты болсын, әрқайсыларыңызды отбасыларыңызға қуаныш, денсаулық, амандық тілеймін. Осы елдің тумасы Қарабек Төлбасұлының демеушілігімен бой түзеген бұл зәулім мешіттің ашылуына алыс жақыннан қонақтар көптеп келді. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына осы бір үлкен себепкер болып отыр. Өздеріңіз білесіздер, кеңес үкіметінде ол мешіттің өз саналы болған аталарымыз Өзбекстанға барып жұма оқып, солай кеп отырып оқып жатқан мына бүгінгі күнде міне ауылымыздан үлкен азаматтар шығып осындай керемет мешітті жаңартып, бір бүгінгі заманауи қалыпқа келтіріп жатыр. Бәреке, кәсіптеріңізге Алла тағала қайыр береке берсін. Ертебекте салынған ескі мешіттің орнына заман талаптарына сай барлық жағдайы жасалған жаңа мешіт салып берген Қарабек ақсақалға ауыл тұрғындары шынайы ықыласын білдіріп, қазақы дәстүрмен үстіне шапан жауып, астына тұлпар мінгізді. Міне Қарабек атамызды атқа қондағай, бір қолдап қуаттап қол соғып қойыңыздар. Тұлпар құтты болсын. Қандай керемет ағайын. Алланың үйіне бісмілла деп қадам басқан көпшілік екі бас мешіт ақысы намазын оқыды. Қазақы нақышпен безендірілген мешіттің ішкі дизайны да ұлттық танымымызды айқындап ақтыр. Енді менің жалғыз бір нем осы көпшілікке, әсіресе осы өзімнің бауырларым өзірді, осы мешітке айналайындар, енді осы мешіт бос болмау керек. Балдар келіп оқып, осы жерде жамағаты көбею керек. Осы мешіт Қазақстанның мешіттерінің арасында ең жақсы мешіт болатын болсын. Ауылдастарым, балдарым, жолдастарым, інілерім, айналайындар, көмектеріңді осы мешітке әрдайым беретін болыңдар. Мешіттің ашылу салтанатынан кейін жиылған көпшілікке арнайы дастархан жайылып, қонағасы берілді. Ебекелі бас қосу Құран кәрім аяттарын оқумен басталды. Дастархан басында ел қариялары өнегелі сөздер айтып, имамдар ел жұртқа имандылықты насихат етті. Мына өздеріңіз куә болған бүгінгі таңдағы Төрегелді Кәліпе атындағы мешіттің қайта жаңғыртылуы бұған себепкер болып отқан Қарабек атамыз қажы. Ол кісі Төрегелді Кәліпе деген жалпы ол кісі қиын қыстау кезде дінге еңбек сіңген сондай бір кереметті арған кісі болған еді. Соның аты өшпесін бүгінгі таңда осы мешітті өзінің әкесінің атасының атына емес, жалпы сол дінге еңбегі сіңген, елге еңбегі сіңген атамыздың атында қалуын көп көріп, мешіт бала шағасымен жабылып, мешітті қайтадан жаңғыртты. Оның куәсі болдыңыздар. Енді біздің бүгінгі таңда қоғамда алсақ, қазіргі Муфти хазіретіміз Дін мен дәстүр деген кітабымыз шығарды. Ол жердегі мақсатымыз мешітке, мешіттің жанына тек қана осы елімізге жарлы жақыбайлыға қол қанат болатын, жүрегі сыздаған адамға мешітке сәждеге жылап еңіреп дұға ететін
көпшілік болып, маңдай сәждеге тиіп, Алладан медет сұрайтын жалпы мешітіміз бүгінгі таңда имам деген, жан жақтылық деген тапсырма берілген жағдай бар. Сол себептен бүгінгі таңда сол мешітіміз мешіт көрікті, жамағатымен деп жамағатымыз сол елімізге осы мешітіміз имандылыққа үйіткі болатын бір орындар болса екен деп Алладан шынайы тілейміз. Бұдан бөлек оңтүстік өлкесі тағы да бір игіліктістің куәсі болды. Облыстық мәдениет басқармасының үйіткі болуымен тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай 25 ауылға атты кітап керуені осы жолы Отырар өлкесінде ат басын бұрды. Бүгінгі мынау кітапханалық керуен 25 ауылға деп аталатын көш керуен біздің мынау киелі қасиетті Отырар ауданының ескішілік ауылына, ауылдық кітапханасына келіп отыр. Бұндағы мақсат қазіргі жастардың кітап оқуға деген құштарлығы. Әрине, кітапсыз жаңа кітаптың бұл көпшілік қауымға берері көп. Қазіргі заманауи тұрғысынан қарап отсақ, функционалдық сауаттылық, өмірге деген мықты көзқарастың барлығы болса кітап оқу мәселесінен басталып отыр. Бүгінгі іс-шарадағы жалпы облыстық керуен біздің негізгі мақсаты кітап оқу мақсатында үлкен бір іс тәжірибесін таратып кетті деп есептейміз. Жалпы кітап оқудың маңыздылығы бүгінгі заманауи тұрғыдағы оқушылардың көзқарасы өте үлкен, сенімі зор. Ескішілік және жаңашілік ауылдарының кітапханаларына аялдаған керуен құрамында елге танымал ақын жазушылар болды. Енді еліміз қазір көркейіп жатыр, гүлденіп жатыр. Енді мына біздің Отырарға биыл жол соқпайды кестер. Біздің Отырарымызда күнде жаңалық қазір. Көшеміз қандай, түнде жүрсеңіз қалада жүргеннен де артық керемет ләззаттанасыз. Сондай бір мынау әрі жас әскер Ерлан Айтахан жас әкім сол аттан түспей күндіз-түні бар күш-жігерін осы отырарлықтарға жұмсап жатыр. Әрине жалғыз өзі емес, оның мәслихатымыз бар, орынбасарлары бар, ұжымы бар. Барлығы бірдей жаңа мың қосшыға бір басшы дейді ғой. Отырарымыз қазір жолдарымыз қандай жарқырап. Осының бәрі тәуелсіздіктің жемісі. Осының бәрі елге құтты болсын. Осының бәрі елдің бойына жығып, еліміз осы жақсылықтарды көре берсін. Мына ақжаулықты аналарымыздың ақ батасы әндері, әлдилері еш уақытта үзілмесін. Осы тәуелсіздікке жақсы дұға тілеп, осыған Құдайға шүкірлік айтып, балаларымызға бата беріп, жақсы ұрпақ тәрбиелейік. Кітап керуені аясында мәңгілік елдің мәңгілік мұрасы атты кітап көрмесі қойылды. Сонымен қатар ауылдық кітапханаларға 25 кітаптан тарту етілді. Тәуелсіздіктің 25 жылдығы әлбетте бәріңізге құтты болсын. Бұл мүбәрәк барлығымызға ортақ мейрамымыз. Десе де осы тәуелсіздік аясында қолға алынған мәдени мұрамыз да, ол қатпары терең тарихымыз да, білім ғылымымыз да қай-қайсы болмасын Отырарға соқпай тұра алмайды. Жаңа менің алдымда сөйлеген шешендер айтты сөзінде Отырардың тарихын парадтан таратып. Парад ол белгі ортаңғы бел. Отырардың тарихы тым тереңде. Тарихта Тұран менен Иран бар. Сол Тұранның мұрагері біздер. Ал сол Тұран атауын қалайда аман сақтап қалған осы қасиетті өңір. Қаратаудың етегі, сырдың бойы, құмның алқабы. Ақындармен өткен кездесу барысында мектеп оқушылары ақындардың өлеңдерінен үзінділер оқыды. Майдандасың ортасы, отпен оқтың, несінде жоқ қай кезде қорға соқтың. Аяусыз артын ашып не баттың, көрдің талай сойғандың, солды соқтың. Іздейді елің әділдік безбені деп, әрине елдің бүгін сезгені көп. Жемқорлыққа жайрата жара салдың, қорқаулықтың қазағы тезгегі боп. Бой түзедің бақтардан дараланып, ой түзедің орманын қарқалып, нұрлы күшті ақ жолым сараланып, ұлы едің бақытқа барарым боп. Қабылбек Төретайұлы, оттай істі оңтүсі. Өткір сөзбен найзағай, кемшінінді күйреттің, абзалдық көрсең аядай, өзгелерге үлгеттің. Сенде тапты ажарын, атпал ере еңбектің, қақпаның сила базабын, қоларды талай терлеттің. Өзіңде кесті тұсауын, өнердің неше саңлағы, толтырып нұрға құшағын, қанша ауылы мөрге самғады. Қаламын ұштап талаптың, қайнардың болдың бастауы, тәлімгері таланттың, айырлықтың қашауы.
сонур дүзді бастаумен, мадақтайсың озықты, жастар үні жастаурен, пашетті жөн жосықты, жетпіс бестесің сыңдарлым, арқалап шындық әрсәнін, алдыңда алар шындарын, сүйіктісі баршаның. Бейбастыққа бауырды басындырмай, жат кеудесін иығына асылдырмай, ата өлді, бала өлді, ару өлді, көрді мекен күйзеліп қасырмындай. Ей Шыңғысқан қанқұмар мінің дара, жеңдім ғой деп қайқайып қырындама, ұлым түгіл құлым да бас иген жоқ, саған қалған шаңым мен күлім ғана. Алтай бойы дүрсілдеп іргем тұрды, сынық сүйем баса алмай діңкен құрды, тумай кеткір әттең ай жалғыз сатқын, менің дүйім жұртыма кір келтірді. Осы ғана күйдірген құса мені, жымын қандай жымысқа ұсақ еді, қайырқанмен кездессең жекпе-жекте, қасқа басым доптай боп ұшар еді. Тағдыр адам қолымен жасалмайды, ұмытылар ертең ақ қасан қайғы, отырардың орнын құм басқанмен, ерлігімен өрлігін басалмайды. Кітап бұл ақылдың кені, кітап бұл өмірдің азығы. Кітап оқуды халыққа насихаттау үшін өткізіліп отырған бұл іс-шараның маңызы өте зор. Бес кітапхана келіп отырғына отырар кітапханасы бастаған, оның жетекшісі директор Күлекен бастаған. Және мұны ақын азаматтарымыз келіп отыр. Қабекең бар, Сәкең бар. Ал енді өзіміздің жерлесіміз мінекей Асекең қатысып, жылы лебіздерін білдіріп жатыр мерекелік. Осы іс-шараға қатысып келіп бізге мінекей мынандай кітаптар сыйлап, сыйғас. Неде сыйғасы дейді, сол сияқты мынау аудан әкімі Ерлан Қуанышұлының осы келген қонақтарға сіздердің аттарыңыздан дайындаған ізге ниет қыласы сыйы бар еді, соны тапсырса. Мен әлемдік кітап арқылы танимын атты аудандық сайысқа қатыстым. Сол жерде әділ қаз алқаларының шешімімен облыстық сайысқа жолдама алдым. Мен оны естігенде төбем көкке жетіп қатты қуандым және өз алдыма мақсат қойдым. Мен қалайда осы облыстық сайыстан жүлделі орынмен ауылға қайтуым керек деген. Мен облыстық сайысқа бардым және ол жерде өз өнерімді, білімімді көрсетіп жүлделі орынға ие болдым. Әрине, мен бұған оңайлықпен оңай қол жеткізген жоқпын. Себебі мен көп еңбектендім. Кітапты сүйіп оқығанымның арқасында, ақын жазушыларымыздың кітабына деген, оқуға деген қызығушылығымның арқасында қол жеткіздім. Біз кітап оқу арқылы үлкен жетістіктерге жетеміз. Кітап оқу арқылы біздің тіліміз байи түседі, және де біз рухани байи түсеміз. Кітап бұл ең асыл қазынамыз. Және де мен осындай жетістікке жеткеніме ең басты көмегін тигізген, ол менің кітапханаға барғанда әрқашан мені жылы қабақпен қарсы алатын, кітапты іздеуіме көмектесетін, және де менің кітапқа деген құмарлығым мен қызығушылығымды оятқан өзімнің кітапханашы ұстазым Фируза апайыма алғысымды айтамын. Облыстың бас кітапханасы Отырар кітапханасының ұйытқы болып, Отырар өлкесіне келген кітап керуеніне ауыл тұрғындары шынайы ризашылықтарын білдірді. Жылдың соңына дейін жалғасатын бұл керуеннің ендігі аялдары жері Түлікбас өңірі болмақ. Тәуелсіздігіміздің қадірін арттыруға үлес қосар осындай шаралардың көптеп өтуіне тілектеспіз. Алайым еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай.